Қайырлы күн. Бұл сөзіңіз аузыңызда бағдарламасы және оның жүргізушісімен Айман Болатқызы бүгін біздің студиямызға Абай Қабақбайұлы Дәулет Дүйсенбаев келіп отыр. Өрлеу облыстық педагог кадрлардың біліктілігін арттыру институтының кафедра меңгерушісі. Абай Қабақбайұлы, біздің студиямызға қош келдіңіз. Күні кеше бізде үлкен халықаралық дәрежеде онлайн конференция өтті. Осы өрлеу мынау облыстық педагог кадрлардың біліктілігін арттыру институтының ғимаратында. Осы жерде өзіміздің облысымызда, облысымыздың білім саласында еңбектеніп жатқан өзге мемлекет, шет мемлекеттердің азаматтары қатысты, және өзіміздің ғалым профессорлар жерден жиналған. Бұл конференцияда енді үш тілділік мәселесі қозғалды. Бізде жақсы сөз бар, жаңағы өзге тілдің бәрін біл, өз тіліңді құрметте деген. Осы қағиданы бұрыннан ұстанып келе жатырмыз. Бір тіл бізге аздық етеді. Сондықтан бірнеше тілді меңгеру бұрыннан қанымызға сіңген. Әр қазақ екі тілді терең меңгерген. Қазақ, әр қазақ орысша және қазақ тілінде еркін сөйлей алады. Енді қазір ағылшын тілінде меңгеруге тырысып жатырмыз. Осы орайда жалпы өңірімізде атқарып жатқан жұмыстар, қазір енді жаңашылдықтар тілді меңгеруде. Жалпы бұл қай жақтан келген тәжірибе, басқа бізден бөтен осындай полиглот мемлекеттер, үздік тәжірибелер кімдерден алып жатырмыз? Сол жөнінде сөз қозғайық, сөз кезегі өзіңізде. Рахмет, Айман Болатқызы. Шын мәнінде конференцияның тақырыбы негізінде үш тілде білім беру, іздеу мәселелер мен даму болашағы деп аталады. Енді бұл проблеманың негізінде қазір уақытта тек қана біздің елде емес, әлемдік тәжірибеде бар. Жалпы мынау қазір уақытта дамыған елдер деп айтуға болады. Канадада бар мысалы. Кезінде Қытай Халық Республикасында болған, қазір уақытта Үндістанда бар дамушы елдер. Бірқатар елдерде бұл тәжірибе бар. Бұл енді біріншіден жаһандану үрдісі деп айтуға болады. Екіншіден қазір уақытта шын мәнінде елбасымыз, президентіміз Нұрсұлтан Әбішұлының өзінің қойып отқан стратегиялық бағдарламасында бәсеке қабілетті ұлт және бәсеке қабілетті тұлға деп отыр. Сондықтан да біз өркениеттілік кейбір тәжірибелерді, жаңа инновациялық технологияларды барынша меңгеру үшін жастарына бүгінгі өркениеттің көшінен қалып қоймау үшін бірнеше тілдерді талап етіп отқан мақсатта осы деп айта аламыз. Ал енді конференция аясында көптеген мәселелер талқыланды. Шын мәнінде айту керек, мынау өрлеу біліктілік арттыру орталығының акционерлік қоғамының филиалы біздің Ақтөбе облысының педагог кадрларының білім жетілдіру институтында негізі жоспарға сәйкес ол негізі арнайы таңдап алынған болатын. Енді шын мәнінде конференция аясында мынау Қытай Халық Республикасынан, Ресей Федерациясынан, одан кейін Түркия мемлекетінің, Америка Құрама Штатының азаматтары және практика тіл мамандары, филологтар қатысты. Негізгі мәселе бұл енді шынында айту керек. Біз енді қазақ тілінің мемлекеттік мәртебесі де бар. Ал енді мынау ағылшын тілі мен енді орыс тілін қатар меңгеру негізінде қазір уақытта тәжірибесі жан-жақты талқылануда. Енді сіздер естіп отқан шығарсыздар, қазір уақытта бастауыш сыныпта бұл тәжірибе енгізіліп, біздің бүлдіршіндеріміз үш тілде қазір білім алу басталып кетті. Енді тіпті балабақшадан қазір. Дұрыс айтасыз, балабақшадан да қазір негізгі мынау кейбір жобалар, проектілер жасалынды. Бұл енді шын мәнінде ол қажет те шығар, себебі қазір біз көштен қалмау үшін осы мемлекеттердің жаңағы өркениет үлгісін бізге қажеттіліктер болып отыр. Енді екінші жағынан бұл біздің қоғамда көп пікірталас туындырып жатыр. Шынында ол ертең болашағымызда біз мынау мемлекет тілімізге қауіп төнбей ме, немесе жаңағы балаларымыз ана тілінде алғашқы өзінің таным түсінігін, тәрбиесін алып, одан кейін барып тілді осы кейін үйренсек қайтер еді. Немесе мынау кейбір ғалымдар айтып отыр, негізінде шынында да әлемдік тәжірибеде бар негізі тілді 10-12 жастан меңгеру деген. Ал енді бұл балабақшадан жаңағы деген тым ерте емес пе дегенде сұрақтар туындап отыр. Шынында олардың айтқан сұрақтары немесе көтеріп отқан проблемалар өте дұрыс деп білеміз. Дегенмен біз енді мынау шынында қазір әлемдік мынау жаһанданудан біз көштен қалмау үшін осы балаларымыз жаңағы басқа да мемлекеттің жаңағы бүкіл мүмкіндіктерімен қатар тең жүретін, былайша айтқанда өркениетке сәйкес тұлға біз тәрбиелеп шығару, қалыптастыру үлкен проблемаға айналып отыр. Мәселен, енді ТМД мемлекеттері, өзіміз осы құрамдамыз жалпы, көрші, соның ішінде көрші Ресей мемлекетін алайық, ол жақтарда да осы тәжірибе ме, мектептерден, балабақшадан бастап үйретеді ме басқа тілдерді? Негізі
әрден кішкене басайтын болсақ, кезінде Совет одағы кезінде, КСРО кезінде бұл тәжірибе алғашқы кездерде бұл мынау эксперимент есебінде мынау кейбір мектептер болған, ағылшын тілінде тереңдетіп оқытатын мектептер. Неміс тілі болды бұрын? Болды кезінде. Сосын кейбір жоғары оқу орындарында ағылшын тілінде физика, математика, биология мамандарын дайындаған. Енді ол... Бұл енді әркім таңдау еркі болды ол кезде? Таңдау еркі болды ол кезде. Бұл қазір жаппай оқыту? Қазір енді бізде жаппай міндеттеп оқыту қолға алынып жатыр. Енді ол қаншалықты жаңағы несін айтатын болсақ, Ресейдің мысалы көрші, бұл жөнде әлі де толықтай біз сияқты арнайы жобамен енгізген жоқ, бірақ біртіндеп оларда қолға алып жатыр. Себебі Ресей Федерациясында қазір 148 миллион халық тұрады, 200-ге жақын этнос бар. Оның ішінде мен ұмытпасам 21-22 республикалық субъект бар. Енді ол мемлекеттерде мысалы Татарстан, Башқұртстан, мысалы Дағыстан мемлекеттерінде Ресей мемлекетінің орыс тілі оларда қатар жүреді және өзінің мемлекет тілі. Бұл мемлекеттерде осындай проблема туындап отыр. Сондықтан бұлар жаңағы аз этностардың жаңағы мақсатын ойлау мақсатында қазіргі уақытта Ресейде де бұл қолға алынып жатыр. Бізде енді қазір мектептерге айналып келсек, мектептерде жаратылыстану пәндерін ағылшын тілінде оқыту. Бұл жағдайда қалай болады? Мысалы, енді әр оқушының деңгейі әртүрлі болады, қабылдау деңгейі, тілді үйреніп кету. Мысалы, ол тілге көңіл бөлгенде анау сабақ ұмыт қалмайды ма, мысалы, деген сияқты? Бұл өте орынды сұрақ, шынында да. Себебі біз мынау ғалымдарымыз, профессор, академик мынау Асқар Жұмаділдаевтың өзінің бір сұхбатында айтқан болатын, негізі ғылым тілі қалыптасып келе жатыр еді математиканың қазақ тілінде болатын. Себебі ол кісі жаңағы ретінде айтып отыр, шында ол да дұрыс. Себебі мысалы кейбір біздің... Біз сол жаратылыстану пәндерін әлі қазақшалай алмай жатырмыз. Өте дұрыс, иә. Бірақ енді ғалымдар бұнда екі топқа бөлініп отыр. Бірі енді шында ағылшын тілінде оқытқан дұрыс дейді, себебі қазір мынау жаратылыстану мынау пәндерінің, физика, математика, химия, биология пәндерінің терминдерінің 78%-дай бұл латын тілінде немесе ағылшын, грек тілінен алынған терминдер. Сондықтан сол терминдерді дұрыс қолдану үшін де ол тез біз сол тілдерді ағылшын тілінде меңгеріп жүргізуге мүмкіндік көп деп соны есептеп отыр. Ал екінші жаңағы қазақ тілінде біраз біздің өзіміз сөздік қорымыз, терминология, ұғым жасау, сосын ғылым тілі қалыптасқан еді. Біз енді содан айырылып қалмаймыз деген бізде үлкен проблема туындап отыр. Бізде мектептер бар. Мынау Назарбаев мектебі, Қазақ түрік лицейі, басқа да облыстық интернаттар, мектеп-интернаттар, маңдай алды мектептер дейміз. Гимназиялар мысалы, үш тілде білім беретін мысалы 21-ші гимназиялар. Ол жерлерде бұл басталды. Жаратылыстану пәндерін ағылшын тілінде беру. Осы пәндерді оқытатын мұғалімдердің тілдік деңгейі қандай? Сіздерден біліктілігін артырып тұратын шығар ол мұғалім? Бізде біліктілігін артыру курстарына өтеді. Дегенмен де біз арнайы бұған енді ғана біз қадам басып жатырмыз. Бізде қазір тек қана мынау бастауыш мектепте мынау жаңартылған білім бағдарламасы бойынша қолға алынып жатыр. Енді алғашқы мынау біздің неміз бұйыртса осы жарын мынау 2017 жылдан бізде мынау биология, химия пәндерінің мұғалімдерін ағылшын тілінде оқыту курстарда дайындық үстінде. Енді мұның шында үлкен өзекті тұстары бар. Себебі биология пәнінен ағылшын тілін терең білетін біз мұғалімдерді іріктеп алу қиынға соғады. Сосын екінші мәселе енді бізде мына тілдік орта деген бар. Шында мына, иә, себебі мына үлкен барьер туғызуы мүмкін. Абай Қалақбайұлы, әңгімеңізге рахмет. Бұл бір жақсы әңгіме болып жатыр еді. Осылай енді біздің уақытымыз шектеулі, үзілуге тура келеді. Әрине, алдағы уақытта күтеміз. Есігіміз әрдайым ашық. Сіздерден жақсы жаңалықтар күтеміз. Келіп тұрыңыздар, әңгімемізді әрі қарай жалғаймыз. Еңбектеріңізге жеміс тілейміз. Рахмет, сәттіңіз. Құрметті көрермен, бізге берілген уақыт осымен өз мәресіне жетті. Студиямызға келіп сұрақтарымызға жауап берген Абай Қабақбайұлы Дүйсенбаев, Өрлеу облыстық педагог кадрлардың біліктілігін арттыру институтының кафедра меңгерушісі. Бүгінге осы, амандықта жүздескенше.